Армысыздар, аймақтың бас арнасында жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Алматы облысында карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетіле бастады. Облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес белгіленген режимде дүкендермен орталықтар, қаржы ұйымдарымен ломбардтар жұмысы жанданды. Іске қосылған мекемелерге қандай талап қойылып жатыр? Толықтырып, Меруерт Қыдырбаевызың айтып берсін. Жеңілдетілген карантин режимінің алғашқы кезегінде 220 нысан іске қосылған. 4 мамырдағы қосымша жеңілдету шаралары барысында бұлардың саны 500-ге жуықтады. Мекемелердің іске қосылуы үшін қойылатын негізгі талап аумағы 500 шаршы метрден аспау. Первый этап был 28 апреля. Бізде жеңілдетудің бірінші кезеңі 28 сәуірден басталып, бірқатар нысан ашылған еді. Екінші кезең 4 мамырдан басталды. Азық-түліктік емес және тұрмыстық техниканы сату, жөнде орталықтары іске қосылып, сән салондары мен шаштараз, құрылыс базарлары, фотосалон және гүл дүкендері де ашылды. Я, бұлардың қатарында жарнама, сақтандыру компаниялары мен ломбардтар да бар. Мәселен, Надияда ломбарды төтенше жағдайға байланысты жұмысын уақытша тоқтатқан. Осы уақыт ішінде құнды зат өткізу орталығы тұтынушылардың үстемақысын 0%-ден қалдырған. Енді мұндағы пайыз тек жұмыс істеп тұрған күндер үшін ғана есептелетін болады. Төтенше жағдайлар жеңілдетілгеннен бастап біз жұмыс істеп жатырмыз. Барлық санитарлық талаптарға сай жұмыс істеп жатырмыз. Біздің сотрудниктер түгелдей санитарлық нелерді қолданады. Маска, перчатка, әрбір 3-4 сағат сайын дезинфекция жасалынамыз. Және біздің ломбардта кварц бар. Міндетті түрде ішкі әрбір бөлмені сыртқы клиенттер тұратын жерлерді міндетті түрде 10-15 минуттан кварцтап аламыз. Сұлулық салондары сағат кешкі 6-ға дейін істейді. Жаңағы строительный рыноктар, ломбард, страховые компании ларбар, олардың бәрі өзінің режиммен, графикмен жұмыс жасай береді. Ашылған нысандар өздерінің объектларын ішінде дезинфекция қосылған раствормен жанағы жуып шайып бәрін тазалап отыру керек. Сондай талаптар олар міндетті түрде орындау керек. Облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес өңірде карантин режимі жеңілдетілсе де, әлі карантин толыққанда алынған жоқ. Сондықтан бір қатар талаптар әлі де сақталуы тиіс. Яғни барлық дезинфекциялық санитарлық шаралар қолданылуы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 21 жағдай тіркелді. Олардың 6-уы Шымкент қаласы, 5-уі Батыс Қазақстан облысы болса, 4-уі Қызылорда облысынан. Қалғаны Атырау, Маңғыстау және Қостанай облыстарында тіркеліп отыр. Жалпы бүгінге күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 4298-ге жетті. 1299 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 30 адам көз жұмды. Хабарымызды жалғастырамыз. Көксу ауданынан екінші дүниежүзілік соғысқа 3000-ға жуық азамат аттанған. 991-і Сұрапыл соғыстан ерлікпен қаза болса, қалғаны елге оралған. Қазір аймақта қалғаны екеу, бірі Николай Огнев. Николай Огнев 1942 жылы кеңес әскерінің қатарына шақырылады. Жасы небәрі 17-де болыпты. Әскери пулеметшілер училищесін тәмамдаған соң курс доғасындағы майданға аттанады. Дала фронтының 233-ші дивизиясы сапында болған. Дәл сол жылдың тамыз айында ауыр жарақат алады. Алайда отанға деген сүйіспеншілігі мен жеңіске деген құлшынысым алға жетеледі дейді. Қарт жауынгер соғыстағы ерлігі үшін бірінші дәрежелі Отан соғысы орденімен және түрлі медальдермен марапатталады. И выстрел даже видно было, как мина летит. Минаның атылғаны, ұшып бара жатқаны көзіме көрініп тұр. Сондықтан жан-жағыма қарап, тығылатын жер іздей бастадым. Ескі окопты көре сап, соған тығылайын деп жүгірдім. Окопқа жетуге сәл қалғанда шалынып құладым. Сөйтсем, мен тығылмақ болған окопқа мина түсіпті. Ол соғыс жылдары жайлы естеліктермен бөліскісі келмейді. Жанұяммен, достарымен кездесе алмай қалам ба деген қорқыныш сезім бойымды билеп алған күндерде. Бірақ ұлы жеңіс күнін аса қуанышпен еске алады. Соғыс бітісімен туған жері Көксу ауданына оралып, осы жерде бірнеше жыл мектепте ұстаздық етіпті. Қазір жасы 95-ке келсе де тың өзі жүріп тұрады. Сөзде ширақ, немерелерімен әңгіме дүкен құрып, кітап оқуды жақсы көреді.
сказали, что он погиб. Сол жылдары әкеміз қаза тапты деген хат келіпті. Туыстарымыз атанасынан бұл жайлы жасырып жүрген, сенбегендіктен. Жоғары жаққа қат жазумен әуре болған. Сөйтсек, Ленинградтан Самарқанға әскери госпиталға жатқызылыпты. Тәуір болғаннан кейін тірі деп тағы хат келген. Сол кезде ғана әпкелері атанасына басшындықты айтқан, бірақ өте ауыр жарақат алыпты. Я қазіргі бейбіт күн ардагерлердің ерен ерлігінің арқасы, бірақ өкінішке орай, жыл сайын ардагерлер қатары азайып барады. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығын облыста 64 қана соғыс ардагері қарсалады, оның екеуі Көксу ауданында. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетсу арнасы, Көксу ауданынан. Биыл екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 75 жыл. Миллиондаған адамның өмірін қиған соғыс дүрбелеңі алыстап барады. Десекте, отан деп кеудесін оққа тосқан батыр бабалар ерлігі ұмытылмайды. Саналы ұрпақ естен шығармау тиіс, дейді қарт майдангер Қайыс Егенбердиев. Мен соғысқа бара дегем, бірақ өлмей міндетті түрде елге қайтам. Дәл осы сөзді Қайыс ақсақал соғысқа аттанбас бұрын түсінде де айтыпты. Өгінде де дәл солай, 7 жыл қан кешті. Толарсақтан саз кешті. Туған жердің дәмі бұйырды. Аман есен елге оралды. Тағдыр жазып, жеңісің 75 жылдығына жетті. Енді санаулы ардагерлер сапында аз күнде мерейтойды қарсалмақ. Шүкір, дейді. Кемсенде кешегісін еске алады. Айтуынша, көгерім 17-де соғысқа бармақ болған. Жасың десе де, ерге тән намыс шегір жанып, құжатына бір жас қостырып алған. Осылайша, өрлікпен өмірмен өлім алаңын аттанған. Соғысқа бардым, үшірі жерді болдым, үшінші Белорус майданында соғыстым. Бірінші, екінші Прибалтика майданында соғыстым. Латвияның орталық Рига қаласын әртілгенімен босатуда, тікелей өзім командир Арып Темір қатыстым. Факты. Сөйтіп Риганы асып жеттік. Біз соғыс біткеннен кейін Японияға жүрмек шығады біздің дивизияны. Соған мен жүреміз ертең деп отырған кезде басқа бір дивизия барған екен, жіберіпті біз қатып қалдық. Сонымен 47 жылы қайттым мен. Аман есен сау саламат. Қайыс Егенбердиев соғыс саласында да қаламын қолынан тастамаған. Елге оралған соң қаруын қаламға ауыстырды. Журналистика саласында 30 жылдан аса еңбек етті. Социалистік Қазақстан Октябрь туы газетінде редакторлық қызмет атқарды. Ғұмырын ақпарат саласына арнаған ардагердің қазір бір қол, бір аяғынан жан кеткен. Соған қарамастан қайратын қамшылаумен келеді. Қалаған сәтте қалам ұстап, көзілдіріксіз газет оқиды. Соғыстан кейін сіз қаруыңызды қаламға айырбастап 30 жылдан астам уақыт баспасөзде еңбек. 1418 күн мен түн сұрапыл соғыста өлмен өмірдің тайталасын көрген қарт майдангердің бүгінде айтары көп. Тек өскелең ұрпақ қатал қырғын қиянатын көрмесе екен. Қанды майдан зардабын жас ұрпақ сезбесе екен деп тілейді. Елена Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.